Өнерімізге жұмыс сапарымен Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты, әлеуметтік мәдени даму комитетінің хатшысы Нұргүл Тау жұмыс сапармен келді. Сапар барысында халық қалаулысы өңірдегі Шерхан Мұртаза атындағы халықаралық Тараз инновациялық институты студенттерінің үйінің тыныс тіршілігімен танысты. Алдымен Нұргүл Тау студенттердің қолданыстағы жатақханасымен танысты. Студенттердің үйі қазіргі таңда білімгерлерге барынша қолдануға ыңғайлы болу үшін бар жағдайды жасаған. Асханадан бастап, кітапхана, өнер студиясы, демалыс орталығы, спорттық бөлме, барлығымен парламент мәжілісінің депутаты танысты. Өз кезегінде Нұргүл Тау студенттерді қамтып отырған жатақханада қаншалықты қауіпсіздік деңгейінің қамтылғанын сынады. 120 студентке мысалы қандай да бір атака болса, кнопканы бастық, қанша уақытта келетінін көрейік. Бұл жерде кәдімгі қаруланған күзет келу керек. Студенттердің қауіпсіздігі басты назарда. Осындай ұранмен халық қалаулысы қорғаныс күзеттерінің дайындығын бағамдады. Айта кетейік, келісім шарт бойынша төтенше жағдай орын алғанда батырманы басу арқылы арнайы жасақталған күзет 7-9 минут аралығында белгіленген нүктеге жетуі тиіс. Бұл тапсырманы мүлт жібермесе де, жауаптылар тапаншасыз келді. Қарусыз келген жасақты өз кезегінде мәжіліс депутаты сынға алды. Қару жарақ жоқ деп отыр. Мынарда екі жігіт тұрып дейік мылтықпен. Бұл кісі не істейді? Екі кісі ештеңе істемейді. Ол екеуі мүмкін істер. Қолында түк те жоқ. Енді бұл компаниямен арнайы келісім жасап студенттеріңіздің қауіпсіздігі сіздің мойныңызда. Ол қауіпсіздікті любой уақытта қандай да атака болған кезде қорғайтын кісілердің міндеті келіп. Өз кезегінде мәжілісмен жауапты мамандарға өз ұсынысымен қатар нақты міндеттерді жүктеді. Тахмина Талибжан, Аслан Қожахметов, Азамат Бескенов, 7-7 Ньюс.